Атырауда Дина Нұрпейісова атындағы академиялық қазақ халық аспаптар оркестрі жанындағы Сармат этнофольклорлық ансамблінің тәуелсіздік аманаты атты концерті өтті. Ел егемендігінің 30 жылдығына орай ұйымдастырылған шараны тамашалауға келген көрерменнің қарасы қалың болды. Шежірелі тарих пен өлмес өнер ұшырасқан шараға арнайы қатысып келген тілшіміз тарқатып айтсын. Сармат этнофольклорлық ансамблінің маусымашар концерті Нитро шығармасымен басталды. Кейін қара сөзбен әрленген шашу шығармасы орындалып, қазақ тарихын сөреттейтін қайран елім туындысымен жалғасты. Концертте қолдау көрсетіп келген өнердегі жолдастары халғаны ағыркені аталған ансамбль сүйемелдеуімен жоғарғы деңгейде орындады. Енді бүгінгі концерті бағдарламада осы Сармат ансамблінің негізін қалаушы композитор белгілі өзіміздің әріптесіміз, тұңғыш президент елбасы стипендиясының иегері, республикалық конкурстың лауреаты Бауыржан Ақтаевтың өзінің тікелей қолжазбасынан шыққан туындылар орналады және қазақтың халық әндері, қазақтың халық әуендері бүгін көпшілік назарына ұсынылатын болады. Сонымен қатар бұл концерттік бағдарламада біздің оркестріміздің әртістері осы Сарматтың құрамында тікелей бірге қызмет етіп атқарып жатқан Жәнібек Жәмеев республикалық конкурстардың лауреаты, мен қазақпын мегажобасының Жәнібек 2018 жылғы бас жүлде иегері, сонымен қатар бұл концертке арнайы қонақ ретінде 2019 жылғы мен қазақпын мегажобасының домбыра 2019 жылғы мен қазақ мегажобасының бас жүлде иегері Ардақ Елеусіз деген азаматты бірге алдырып отырмыз. Мінекей осындай өнерпаздар бүгін кешімізде өнер көрсететін болады және республикалық халықаралық конкурстардың лауреаттары Мақсат Базарбай, Байбақты Әдірбай секілді көптеген жас буын өнер иелері бүгін өз өнерлерін көпшілікке паш ететін болады. Осылайша концерттің бел ортасында жерлесіміз Батыр Махамбет Өтемісұлының жұмыр қылыш күйі ойналды. Аңшының зары, шаңқобыз, әуен атты шығармалар да көрермендердің көңілінен шықты. Сонымен қатар тәуелсіздік аманатты атты шығарма орындалып, көптің қошеметіне ие болды. Тәуелсіздік аманатты деген ән өсиет ретінде жазылған үлкен бір қазіргі таңда патриоттық әндер жетіспей жатыр. Сол бір жолда керемет қылып жазылған Ардақ Елеусіздің сөзі Бауыржан Ақтаевтың әуенімен жасалған жаңа тың дүние. Өзі дайындығы аз болса да осындай халыққа ұнап жатса, жақсы деңгейде шығып жатса қуаныштымыз. Тәуелсіздік мәңгілік болсын, Сармат мәңгілік болсын деп тілейміз. Еліміздің тарихын саралап, қазақтың басынан кешкен оқиғаларына жеке-жеке тоқталған ансамбль Ұлы дала шығармасын орындады. Өсиет, Кенесары шығармалары да жоғарғы деңгейде орындалды. Маусымашар соңындағы көшпенділер рухы шығармасы тамашалаған көрерменнің рухын аспандатып, ерекше толқын сыйлады. Тарих пен мәдениетті ұштастырған шығармашылыққа толы кешті тамашалаған көрермендердің қуанышында шек жоқ. Ұжымға сәттілік тілеген тыңдармандар ыстық тілектерін жеткізді. Ұнады, өте ұнады. Таныспын. Атыраудың да осы шығармашылық академияның бар екенін білеміз ғой. Осының шығармашылықтан телевизордан көреміз ғой бұрында да. Бүгін соны енді тағы да көрейін деп мынау мерекеге арналған концертті көруге келіп жатырмын. Керемет концерт. Бүгін өте рухани толықсып шығып жатырмыз. Себебі біздің осы қазақтың ұлттық аспаптарын осындай дәрежеде көтеріп жатқан Сармат тобына үлкен алғысымызды айтамыз. Себебі олардың ерекше өзінің стилі бар, өздерінің шығарып жатқан шығармалары тек қана бұрынғы ғана күйлерді ойнап емес, қазіргі өз заманауи шығармалар шығарып жатыр. Сондықтан Сармат тобына тек қана жақсылықты тілейміз. Өзіміз осы өнер саласында бұрын болғандықтан біздер жай қарай алмаймыз. Өте қуаныштымыз. Атырауға тек келе берсін дейміз. Әрдайым биіктерден көріне берсін. Тек қана Қазақстанның ішінде емес, шетелде дүние жүзін жаулап алатындай топ. Сондықтан үлкен алғысымызды айтамыз. Бүгінгі концертіміз көріп отырғанына Сарматовның бұдан да бұрын көріп жүрміз. Астанада да болып отыр. Міне бүгін Атырауда өзіміздің жергілікті болып отырған оркестріміз өте ұнады. Көңілімізден шықты. Олардың әрбір айтқан сөзі өткен тарихтағы жолдарын бізге түсіндіріп отыр. Мінекей бүгінгі концерттің сондай қуанышымыз біз.
Қазақтың рухын көтерген Сармат ансамбілі алдағы жоспарларымен де бөлісті. Ендігі кезекте ансамбіл Шығыс Қазақстан өңірін аралап, жеке концерттерін жұртшылық назарына ұсынбақ. Бұл туралы Сармат ансамбілінің негізін қалаушы композитор, тұңғыш президент елбасы стипендиясының иегері, республикалық конкурстардың жеңімпазы Бауыржан Ақтаев айтты. Еліміздің тәуелсіздігіне 30 жылдығына арналған рухты шығармалардан құралған концерт тәуелсіздік аманат деп аталады. Атына жатса енді бұл бір концертке сиғызатын тақырып емес қой. Сондықтан қолымыздан келгенше осы тақырып төңірегінде шығармалар арнадық, дәстүрімізді насихаттадық деп ойлаймыз. Әрі қарай жалғасын таба береді деген үлкен сенімдеміз. Мен қазақпын мегажобасының әр жылдардағы жеңімпаздары да концертке арнай қатысты. Қазақтың этнофольклорлық аспаптарын жанына серік қылып жүрген Сармат ансамбіліне біз де сәттілік тілейміз. Нұрсұлтан Жексенбай, Орынгүл Махмұт, Тілекқабыл Ғұмаров, Атырау телеарнасы.